Өзге де жаңалықтарға тоқталайық. Отбасы банк онлайн қызметтерін одан әрі жетілдіріп жатыр. Соның бірі зейнетақы жинақтарын пайдалануға арналған онлайн платформа. Оның көмегімен 300 мыңнан астам азамат зейнетақы орындағы артық қаражатын, тұрғын үй жағдайын жақсарту мен емделу мақсаттарына жұмсады. Цифрлық жүйенің нәтижесі елордада өткен Digital Bridge форумында айтылды. Шарада Отбасы банк президентке жаңа смарт жобаларын да таныстырды. Елімізде отбасы банкының төлемі, бір жылғы зейнетақы төлемдерін қолдануға арналған ЕНПФ отбасы кезет платформасының құрылғанына 10 айға жуық уақыт болды. Осы арада онлайн жүйенің игілігін 300 мыңнан астам қазақстандық көріп үлгерді. Қысқа мерзімде құрылып, сапалы қызмет көрсетіп отырған портал арқылы қазақстандықтар 1,5 триллион теңгеден астам сома зейнетақы жинақтарын пайдаланды. 80 тысяч семей. Осы платформа арқылы 80 мың қазақстандық тұрғын үй ипотекаларын толыққанды жабуға мүмкіндік алды. Тағы 180 мыңы баспана жағдайын жақсартты. Қарыздың бір бөлегін өтеді және жаңа пәтердің алғашқы жарнасын төлет. Құжаттары онлайн жүйеде рәсімделді. Бұл бағытта блокчейн технологиясы қолданылды. Ерекшелігі кепіл мүлікті халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ тіркеуге жол ашылды. Яғни ипотека рәсімдеуге кіріскен әрбір клиент отбасы банк кезет порталындағы жеке кабинеті арқылы кепілге қойылатын мүлік келісіммен қашықта отырып танысып, оған қол қоя алады. Кейінгі 4 аптада 1100 келісім осы негізде жасалды. Человек сидя дома. Біз баспана маркет атты жаңа порталда құрдық. Ол тұрғын үйді сату және сатып алуға арналған. Құжат рәсімдеу тек электронды цифрлы қолтаңба арқылы іске асырылады. Баспана иелері онда жарнамасын орналастырады. Ал қазақстандықтар сол жерден өздеріне қажетті пәтерді таңдайды. Баспана маркет нысанның толық сипаттамасын, қолжетімді пәтерлер санын, құны мен бөлмелердің орналасу жобасын егжей-тегжейлі анықтап көруге мүмкіндік береді. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, хабар 24.